Егер де менің сұрағыма бағана әлдегі сізге қойылған 3 сұраққа сізге және ауыл шаруашылығы министрлігіне шекара қызметінің бірінші орынбасарына қойылғандай қазақ тіліндегі сұраққа орыс тілінде жауап беретін болсаңыз, онда жауап қайтармай қойсаңыз болады. Өзге вице-министрдан қағаз түрінде жауапты өзім алып аламын. Мемлекеттік қызметкердің мемлекеттік тілдегі қойылған қазақша сұрағына өзге тілде, орыс тілінде жауап беру мен нонсенс деп санаймын. Рахмет. Ұлттық экономика министрлігі. Сұрағыңызға рахмет. Дипломмен ауылға бағдарламасы аясында әлеуметтік қолдау шаралар ретінде бір маманға 100 айлық есептік көрсеткіші мөлшерінде бір жолғы көтерме жәрдемақы төлемдері. Тұрғын үй сатып алуға арналған 0,01% мөлшерлемесімен 15 жылға дейінгі мерзімге 1500 айлық есептік көрсеткіші мөлшерінде бюджеттік кредит қарастырылған. Құрметті вице-министр мырза, мен сізден дипломмен ауылға бағдарламасының қалай іске асқанын сұраған жоқпын. Мен сізден қанша балықшыны даярладыңыздар, қанша балықшы диплом алып ауылға барды, қанша балықшы үй алды, және әлеуметтік қолдау алды. Сонымен 2009-дан бері 13 жылда қанша балықшыға қолдау көрсеттіңіз деп сұрадым ғой. Ал дипломмен ауылға бағдарламасын біз сізден артық білеміз. Қанша қаражат бөлінген, қалай іске асып жатқан. Қанша балықшы барды сонымен 2009-дан бері. Есебі бар ма сізде? Кешіріңіз, қазіргі таңда менде толық ақпарат жоқ. Жазбаша түрде осы сұраққа жауап беруге рұқсат етіңіздер. Жазбаша жауап беріңіз.